Шырайлы Шымкент қаласында Кикушинкай каратэден Қазақстан чемпионаты өтті. Осы додада облыс намысын қорғаған жерлестеріміз екінші орынды қанжығаларына байлап елге оралды. Теміржол вокзалында тілшілеріміз чемпиондарды ата-аналармен бірге қарсы алды. Оралдық жастар туған жерге медальмен оралды. Жерлестерімізге жүлде сыйлаған жарыс екі күнге созылған. Байқау жеңімпаздарын ата-аналар мен достары қуана-қуана қарсы алды. Чемпионатқа республиканың түпкір-түпкірінен қатысқан 800 спортшының ішінен Батыс Қазақстан облысы құрамасы 19 алтын, 15 күміс және 24 қола медальдарды қанжығаға байлаған. Женіс спортшыларға қажырлы еңбек пен ұзақ және ауыр жаттығулардың арқасында келді. Спортшылар мұнымен тоқтап қалмайтындықтарын және алдағы уақытта әлем чемпионатына дайындықтарын күшейте түсетіндіктерін айтты. Бұл женіс маған үлкен еңбекпен келді. Біз жарысқа дейін бір айлық сбор өтетін болдық. Соңғы сбор парк отельде өткіздік. Екі апта сол базада тұрып, күн сайын үш тренировкадан өткізетін болдық. Еңбек ақталғаныма, командама, тренерлеріме алысым шексіз. Шын ер жеңсе, тасымас, жеңілсе жасымас. Деп жастардың еңсесін тіктеп, әлі де талай әлемдік чемпионаттарда бой көтереміз деуі үлкен жетістік. Жүзден жүйрік, мыңнан тұлпар атанып, биіктерді бағындыра берсін деп тілейміз жас буынға. Қалымқас Бейсенғалиқызы, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы.